Ассалаумағалейкум, достар, баршаға. Бүгін біз мынандай реле арқылы кнопкамен сигнал жалғайтын боламыз. Бізге сигнал реленің өзі мынандай фиксациясыз кнопка керек болады және мынандай мамкалар керек. Бірінші біз мынау 3085 деген екі ножкаға постоянно плюс жалғайтын боламыз аккумулятордан. 3085, көрдіңіздер ме? Оны біз постоянно аккумулятордың плюсіне жалғаймыз. Сіздер аккумуляторға жалғай бересіздер өз плюс дегеніне. Сосын бізде мына жерде 87 деген ножка бар. Ол 87 ножканы сигналға жалғаймыз. Бұл выход уже команданың. 87. Кейбір сигналдарда мына жерінде екінші ножкасы болады, ол минус болады. Плюс минус биполярный ғой бұл. А бұлда, бұл сигналда мына кузовтан алады минусты өзі. Жалғадық. Енді мына жерде бір ножка қалды бізде. 86 деген ножка. Осы 86 деген ножкаға біз кнопканы жалғайтын боламыз, мынандай кнопканы. 86 дегенге жалғаймыз. Кнопка екі аяғы болады кнопкада. Бұған біз екінші аяғына минус жалғайтын боламыз. Кузовтан немесе басқа жерден жалғауға болады. Как кузов ретінде міне қойып тұрмын, сигнал істемейді. Бассаң істейді. Болды, осы қиын жері жоқ.